Қайырлы күн барлықтарыңызға, каналыма қош келдіңіздер. Осындай ерекше болып шығатын, қытырлақ болып әрі дәмді болып шығатын қаттаманың рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін толықтай видеоны қарап, мені қолдап кетіңіздер. Сосын сіздер де жасап көріңіздер, өте керемет болып шығады. Ең алдымен бізге ұн қажет болады. Осы ұн менде 3 суала шығады. Тұзын саламыз, жылы суымызды құйып, жұмсақ қамыр илетін боламыз. Біздің қамырымыз жұмсақтау болу керек, тура осындай видеодағыдай, сонда жұмыс жасағанға оңай болады. Енді пакетке салып тындырып қоятын боламыз, 1-2 рет басуды да ұмытпаңыздар. Біздің қамырымыз тынып, әдемі болып, дайын болып тұр. Енді 3 бөлшекке бөлетін боламыз. Тура осындай жұмсақтықта болу қажет. 3 бөлшекке бөліп, тындырып қоятын боламын тағы да. 20 минуттай тынып тұрса, жайғанға өте ыңғайлы болады. Енді ұнымызды сеуіп, өзіміздің қалауымыз бойынша әркім әртүрлі жаяды, соған қарай жайсаңыздар болады. Бірақ біздің қамырымыз өте жұқа болып жайылуы қажет. Жұп-жұқа болса, біздің қаттамамыз қытырлақ болып шығады. Тура осындай жұмсақ әрі жұқа болу қажет. Қалың жерлерін қолымыздың көмегімен тартып созып жіберсек болады. Енді осындай бөлме температурасында тұрған сармайымызды қолданамыз. Ертпеңіздер. Әйтпесе біздің қаттамамыз тура қытырлақ болмай, жайған кезде өте ыңғайсыз болады. Алдын ала шығарып қойыңыздар, өзі жұмсарады. Осылай барлық жеріне қолымыздың көмегімен жағып шығатын боламыз. Ақырындап жағыңыздар, өйткені қамырымыз жұп-жұқа болғандықтан жыртылып кетеді. Сондықтан байқап жағасыздар. Тура осылай оқтаудың көмегімен тағы да орайсыздар. Осындай көк пияз қолдансаңыздар болады. Ол да әдемі дәмді болып, түрі де әдемі болып шығады. Мына оқтауымыздың көмегімен осылай ораймыз. Сосын тура ортасынан пышақпен кесетін боламыз. Мына осылай кесіп алған соң, енді 3 бөлшекке бөлеміз. Тура осылай тұрады. Осылай 3 бөлшекке бөліп алыңыздар. Енді ақырын осылай орайтын боламыз. Қатты арасы ашық болмасын, тығыздап тұрып ораңыздар. Сонда біздің қаттамамыз осындай болып шығады. Осылай қойып қоятын боламыз. Осылай 3 бөлшекке бөлсеңіздер өте ыңғайлы, қатты үлкен емес, қатты кішкентай емес, орташа көлемде болып шығады. Тартып тұрып орайтын боламыз. Сосын осыны холодильникке 1,5 сағатқа салып қойсаңыздар болады, пакетке салып. Осындай әдемі болып шығады. Енді холодильниктен шықты, осылай ақырындап жаятын боламыз. Егер сәл жабысып жатса, аздап қана ұн сеуіп отырсаңыздар, сонда қамырымыз жабыспайды, көп себудің қажеті жоқ. Жұқалығы, қалыңдығы осындай болу қажет. Піседі бұл міндетті түрде. Сондықтан қатты қалың емес, қатты жұқа емес болса әдемі болып шығады. Қытырлақ болып шығатын болады. Енді осылай жасап алдық. Енді қызып тұрған осындай табамызға, қазанымызға немесе сұйық майды құйып, қыздырып, қамырымызды салатын боламыз. Осылай айналдырып тұрыңыздар. Асты біркелкі, бірде тегіс пісу үшін. Ортасы аздап көтеріледі, оны да басып қойып пісіріп алатын боламыз. Қарап тұрамыз астын. Баяу отта пісіруді ұмытпаймыз. Қатты қыздырып алған соң, астын басып қойып, жай отта пісіріп алатын боламыз. Мен жаңа сұйық май қолдандым. Енді осындай сармайды да
қолдансаңыздар болады. Ол да негізі дәмді болып шығады, сарымай міндетті түрде, әрі жүрекке тимейді. Жан жағын осылай басыңқырап отырып айналдырып пісіріп алатын боламыз. Өйткені тегіс тимей қалуы мүмкін. Осындай сап-сары қып-қызыл болып, әрі аралары ашылып тұрады. Осындай қыттырлақ болып шығады. Тура ыстықтай жесеңіздер өте дәмді. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Видео ұнап жатса, мені қолдап, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды да ұмытпаңыздар. Ас болсын, рахмет.